Ассаламу алейкум, эфирде жаңалықтар, студиядан Өрбек Жәлел. Ұлы Жібек жолын қайта жаңғырту ғасыр жобасы. Ол тек транзитті ғана қамтымайды. Еуразия құрлығындағы елдердің дамуына да серпін береді. Нұрсұлтан Назарбаевтың Қытайға сапары бүгінде жалғасты. Тұңғыш президент бір белдеу бір жол екінші халықаралық әріптестік форумының жабық есік жағдайында өткен бірнеше отырысына қатысты. Рауан Мыңбаев ретімен баяндасын. Қытай астанасында жоғары мәртебелі меймандар бүгінде бас қосты. Әлем назарын өзіне аударған бір белдеу бір жол форумының панельдік отырыстары Бейжіңнің Янцзы орталығында өтті. Ғимарат алаңындағы қызу дайындықтың өзі мұнда 40-қа жуық мемлекеттің басшысы келетінін аңғартып тұрғандай. Ең әуелі олардың жолына төселген қызыл кілемге көз түседі. Оған қызметшілер мүлде шаң жуытар емес. Көп ұзамай қаз-қатар тізіліп тұрған құрмет қарауылы мәртебелі меймандар да қарсы алды. Хаттама талаптары бойынша алдымен халықаралық ұйым жетекшілері келді, кейін президенттер мен премьер-министрлер бой көрсетті. Ал елбасы Нұрсұлтан Назарбаев нысанға ең құрметті қонақ ретінде соңынан кірді. Сөйтіп Қытай төрағасымен қол алысып, жылы жүздесті. Форум аясындағы алғашқы сессия дамудың жаңа көздерін табу мақсатында үйлесімділікті нығайту деп аталды. Әрбір елдің көшбасшысымен қатар үкіметінің де өкілдері осы жерге жиылды. Жібек жолы саясатын жүзеге асырушы Қазақстан, Қытай, Ресей тарапы ұсынып отырған жаңа бастамалары ауқымды. Инфрақұрылымды дамыту, инвестиция тарту, цифрлық технологияларды енгізу әрі әлемдегі тұрақсыздық жағдайында бірлескен іс-қимылға көшу. Қайғайсы да жан-жақты зерделеуді қажет етеді. Сондықтан көшбасшылар оларды жабық есік жағдайында талқылауды жөн көрді. Осы тұста сарапшылар форум алаңында айтылған ұсыныстарға өздігінен баға берді. Әсіресе экономикалық әріптестікті тереңдетуден Орталық Азия елдеріне түсетін пайда сараланды. Осы бастама арқылы Қазақстан көздеген мақсатына жете алады. Қытайда сол арқылы батыспен байланысын қайта жолға қояды. Қазір біздің ел сіздермен көптеген жобаларды жүзеге асырып жатыр. Соның бірі Люнингам порты. Қазақстанның шекарасы мұхитпен шектеспесе де, осы порт арқылы тауарларын алып, нарыққа шығаруға мүмкіндік алды. Ал Қазақстан біз үшін Орталық Азияға жол ашқанын айта кеткен жөн. Қытайлық сарапшының осылай ой өрбітуіне негіз бар. Еліміз шығыстағы көршімізбен кең ауқымды әріптестікті қолдайды. Панельдік отырыстар аяқталған соң көшбасшылар ортақ суретке түсті. Сөйтіп бір белдеу бір жол форумының нәтижелі аяқталғаны жөнінде белгі берді. Айта кетерлігі, елбасы бұл елге жасаған әрбір сапарында жергілікті медиа кеңістікте танымал тұлғаға айналады. Осы жолда кешегі форумның ашылу рәсімінен кейін Қытайдың ірі бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдеріне сұхбат берген еді. Мәселен, елбасы бір белдеу бір жол аясындағы инфрақұрылымдық жобалар елдердің сыртқы қарызын өсіріп жібермей ме деген көкейтесті сауалға жауап берді. Қазақстан находится в самой середине одного пояса, одного пути, поэтому мы сразу подключились. Вы знаете, что у нас есть программа Нурлы-Жол, Светлый путь, и один пояс, один путь, они соединились между собой, и получилась хорошая синергия. Я вам говорил, что это заставило нас строить дороги, а Казахстан не имеет выхода к морям. За счет этих дорог Казахстан стал государством, которое может выйти во все моря, во-первых. Что касается долговых облигаций, это дело каждого государства. Брать долги, не брать. Или брать и осваивать, или не брать. Поэтому этот вопрос риторический и не имеет никакой основы для того, чтобы критиковать. То есть это очень великая идея, которая имеет перспективу. Елбасы Қытай мен әріптестіктің көкжиегін кеңейтуге де кеңірек тоқталды. Китай я рассматриваю не просто как страну, как целую цивилизацию, работа которого, развитие которого имеет огромное значение. Это стало за 40 лет второй экономикой мира. Крупнейшие из Казахстана, Китая идут газопроводы, нефтепроводы, которые пользуются и во всем Китае, и здесь. Что мы друг другу помогаем? Елбасы тұсауы тағы бір панельдік сессия отырысына қатысты. Сапар ертеңде жалғасады. Нұрсұлтан Назарбаев Қытай мәдениетінің көрнекті өкілдерімен жүздесіп, халық жиналысы үйінде Қытай Халық Республикасының төрағасы Си Цзиньпинмен екіжақты кездесу өткізеді. Рауан Мыңбаев, Жандос Бидабаров, Айдос Серікболұлы және Хасен Омарқұлов. Арнайы хабар 24 үшін Бейжіңнен. Қасым Жомарт Тоқаев бүгін Павлодар облысына жұмыс сапарымен барды. Мемлекет басшысы өңірдегі іргелі кәсіпорындармен бірқатар әлеуметтік нысандарды аралады. Атап айтқанда, Қазақстан электролиз зауыты мен Павлодар мұнай химия зауытына барып, жұмысшылармен жүздесті. Сондай-ақ жастарды қолдау орталығында аймақтың белсенді жастарымен және де дарынды оқушылармен кездесті.
Павлодар өндірісі өркендеген өңір. Облыс экономикасының тең жартысы, яғни 50%-ке жуығы осы өнеркәсіп саласына тиесілі. Бұл аймақтар арасындағы ең жоғарғы көрсеткіш. Географиялық орналасуы жағынан да бұл аймақ өте маңызды. Солтүстігінде Ресейдің қос облысымен, ал шығысында Алтай өлкесімен шектес жатыр. Сондықтан аймақтарды аралау барысында президенттің Павлодарға бұрылмауы мүмкін емес еді. Ұшақтан түсісімен президент аялдаған жоқ, бірден жұмысқа кірісті. Алғашқы нысан Қазақстан электролиз зауыты. Мұнда жылына 250 мың тонна таза әрі жоғары сұрыпты алюминий құймалары шығарылады. Қазақстандағы алғашқы әрі әзірге жалғыз зауыт. Мына алюминий құймалары конвейерден енді ғана шыққан жып-жылы күйінде экспортқа жіберіледі. Әлем елдері қазақстандық алюминийді ұшақ жасауда кәдесіне жаратып отыр. Кәсіпорын бүгінде өз өнімін берісі Өзбекстан мен Ресей, әрісі ақш, Бразилия, Италияға жеткізеді. Зауытта 2,5 мың адам жұмыс істейді. Облыс жұртшылығы президенттің аймаққа алғашқы сапарында онымен жүздесу үшін мына Ақшаңқай залға жиналды. Павлодар облысының тарихынан тамыр тарта отырып, Қасым-Жомарт Тоқаев өңірдің жетістіктеріне жеке тоқталды. Өңірде 1 триллион теңгенің 90 жобасы сәтімен жүзеге асты. 9,5 мың жаңа жұмыс орны ашылды. Бірақ кез келген экономикалық көрсеткіштің артында қарапайым қазақстандықтардың әл ауқаты тұрғанын еске салды президент. Это безусловный приоритет и главная цель в работе правительства и каждого. Бұл үкіметпен әрбір әкім жұмысының басты көрсеткіші. Сондықтан келесі мәселелерге ерекше көңіл аударуды тапсырамын. Біріншісі, ауыл тұрғындарын ауыз сумен қамтудың ең төмен көрсеткіші осы Павлодар аймағында. Бұл мәселе кеше не бүгін пайда болған жоқ. Көп жылдар бойы алаңдатып отыр. Оны тез арада шешу керек. Республикалық бюджеттен қаржы бөлінеді, бірақ ол тиімді жұмсалып жатыр ма? Жоғарыда осы мәселені шешумен айналысамыз. Бұл ретте есеп комитеті қатаң бақылау жүргізуі тиіс. Мемлекет басшысы өңірге тән 4 проблеманы шешуді тапсырды. Соның бірі экология. Аймақта өндіріс ошақтарынан бөлінетін улы заттардың көлемі жыл сайын артып келеді. 2018 жылы ол 716 мың тоннадан асып кеткен. Өткен жылмен салыстырғанда 16%-ке көп. Мемлекет басшысы мән берген тағы мәселе жастармен жұмысты күшейту, халықты еңбекпен қамту, экономиканы әртараптандыру. Большие надежды возлагаются на строительство. Электролиз зауытының екінші кезеңінің құрылысына үлкен үміт артып отырмыз. Бұл жоба 2023 жылға дейін 150 миллиард теңге инвестиция тартуға мүмкіндік береді. Алюминий өндірісі екесе артып, 1,5 мың жаңа жұмыс орны ашылады. Бұл бізге өте қажет. Аграрлық саланында дамыту керек. Қант және крахмал зауыты елбасы айтқан қарапайым заттар экономикасын құруға сеп болады. Президент барған екінші нысан Павлодар мұнай химия зауыты. Бұл еліміздегі 3 мұнай өңдеу зауытының бірі. Бұл жерде жылына 5,1 миллион тонна мұнай өңделеді. Яғни көлікке бензин, ұшаққа керосин, жылу қазандығына мазут, құрылысқа битум өндіріледі. Сөйтіп бұл зауыт ішкі нарықтың 60%-ын бір өзі қамтамасыз етіп отыр. Технология жағынан Қазақстанда ғана емес, ТМД төңірегінде соңғы үлгімен жабдықталған озық өндіріс ошағы. 2017 жылы зауыт модернизациядан өткен. Өткен жылы өзінің 40 жылдығын атап өткен зауытта 1500-ден астам адам қызмет етеді. Бір аңғарғанымыз мұнда жас мамандардың көптігі. Жылына 2 миллион 300 тоннадай дизель отын шығарамыз, 320 мыңдай керосин отын шығарамыз. Жалпы осы Орталық Қазақстан, Шығыс Қазақстан аймағын дизель отынмен қамтамасыз етеміз. Және де осы 2017 жылы бізде жаңғырту бағдарламасы аясында қондырғымыз жаңарды, жаңа технологиялар енгізілді. Мемлекет басшысы сол жастарға сәттілік тіледі. Вы хорошо подготовлены с профессиональной точки зрения. Закончили соответствующие вузы. Само предприятие занимает очень важное место в нашей индустрии, поэтому хотел бы пожелать вам успехов. Павлодар облысында 163 мың жас бар. Мына орталық сол жастардың мұң-мұқтажын талап өтінішін тыңдауға арналған. Қасым-Жомарт Тоқаевты жалынды жігерлі жастар күтіп алды. Мемлекет басшысы жастар жылында жастарды кәсіп құруға белсенді болуға шақырды. В год молодежи я хотел бы вам пожелать всяческих успехов. Вы знаете, что молодежи уделяется первостепенное внимание в нашем государстве. То есть, если с вашей стороны есть желание участвовать в общественной жизни, заниматься наукой, бизнесом, преподавательской деятельностью, то, в принципе, у вас все получится, потому что именно со стороны государства, со стороны первого президента Елбасы будут создаваться все необходимые условия.
Президент бүгін Назарбаев зияткерлік мектебіне де барды. Бұл жерде біліммен дараланған дарындар оқиды. Үш тілде еркін көрсетін олар мемлекет башысымен әлем тілінде еркін әңгімелесті. We are aware that you work for a long time in the United Nations. So would you share with us your the most unforgettable moment there? There were so many moments that are still in my memory, but one event I will be reflecting with great gratitude because I've been involved in the preparation of the historic meeting on Syria. It happened on the 30th of June 2012. So I used to be together with my boss, the Secretary General of the United Nations, Mr. Ban Ki-moon, as well as the former Secretary General of the United Nations, Mr. Kofi Annan. So three of us have been involved in trying to solve the problem of Syria. But at the same time, what I would like to mention that we came out to be successful in producing, first of all in drafting, then in producing the final statement of the meeting of the foreign ministers. So it is the only one document so far until now that concerns the Syrian conflict. So I'm very much proud. Оқушылар президентке робот көрмесін таныстырды. Қазақтың техникаға ебі жоқ дейтін түсінікті түбегейлі өзгерткен бұл таланттарға Қасым Жомарт Тоқаев тілегін жеткізді. Мемлекет басшысы Павлодарда осылай бір күн аялдады. Жұмыс сапары барысында еңбекшілермен де оқушылармен де кездесті. Өңір басшыларына талап та қойды. Ол бюджетті ұқыпты жұмсау, популизмге жол бермеу. Міндет бар және ол ортақ деген президент Ертіс елінің ертеңгі күнге деген сенімін нығайтып барып аттанды. Жомарт Қабаев, Азамат Саметов, Руслан Жакеев, президент телерадио кешенінің көмегімен Павлодар облысынан хабар 24. Қазақстан президенттігіне кандидат болып ұсынылған Жамбыл Ахметбеков бүгін мемлекеттік тілден емтихан тапсырды. Коммунистік халық партиясының мүшесі жазбаша тапсырманы орындау үшін рухани жаңғыру тақырыбын таңдаған. Бұдан кейін Ілияс Есенберлиннің Қаһар романынан үзінді оқыды. Ал үшінші сында коммунист лингвистикалық комиссия алдында 15 минут бойы сөз сөйледі. Тапсырған емтихан нәтижелерін лингвистика комиссиясының шешімі былай болды. Жазбаша жұмыс тақырыбы бойынша мемлекеттік тілді жазбаша тұрғыда еркін меңгерген. Өйткені жазба жұмысы болды ғой. Екінші тапсырма бойынша үміткер Ілияс Есенберлиннің Қаһар деген кітабынан үзінді оқуды, яғни оқу жөнінен мемлекеттік тілді еркін меңгерген. Үшінші тапсырма бойынша президент үміткер сөйлеуде мемлекеттік тілді еркін меңгергенін көрсетті. Амангелді Таспихов пен Дания Еспаева президентке үміткер талаптарына толық сай келеді. Бүгін бұл туралы орталық сайлау комиссиясы мәлімдеді. Олар мемлекеттік тіл емтиханынан сүрінбей өтіп, ана тілін еркін меңгергендерін мәлімдеді. Сондай-ақ, Қазақстанның Кәсіподақтар Федерациясы мен Ақжол Демократиялық партиясының атынан ұсынылған кандидаттардың құжаттары құзырлы органдардың тексерісінен өтті. Ынта мен сенім бар жерде барлық кедергіні жеңуге болады дейді. 100 жаңа есім жобасының екінші кезеңінің жеңімпазы Бақтияр Базарбеков. Көз жанарындағы қиындықтарына қарамастан ол еліміздегі мүмкіндігі шектеулі жандардың спортпен айналысып жетістікке жетуіне көмек қолын созып жүр. Бақтияр Базарбековпен біз жаттығу алаңында кездестік. Себебі спорттың арқасында адам, әсіресе мүмкіндігі шектеулі жандар өзінің жасық мінезін жеңіп жетістікке ұмтыла алады дейді ол. Бала күннен көзінің нашар көруіне байланысты бірінші топтағы мүгедек. Ол өзі сияқты нашар көретін және зағип жандарға арналған шекарасыз спорт әлеуметтік жобасын іске асырған. Соның ішінде дүниенің екі нүктесін қосқан Астана-Париж велошеруін атап айтуға болады. Бұл әлемдік деңгейдегі бірегей жоба болды. Себебі көз жанарынан айырылған немесе нашар көретін спортсмендер велосипедпен 5000 шақырым жер жүріп мүгедек жандардың да мүмкіндігі зор екенін дәлелдеді.
Бүгінде Бақтиярдың көзі 5% көрет. Алайда оның Қазақстанның сұлу табиғаты туралы айтқан әңгімелері құлақ құрышын қандырады. Осы әсемдік өзгенің де көзін сүйсіндірсін деген ниетпен ол бауырмен бірлесіп Қазақстанның табиғи әлеуеті туралы деректі фильмдер түсіріп жүр. Сам пройдя через вот эти все сложности. Әрине, мен денсаулыма байланысты көп кедергілерге кезіктім. Бірақ мойынсынып отыра беруге болмайды. Әрдайым өзіңе сеніп әрекет жасасаң, қай салада болса да жеңіске жетуге болатынына көзім жетіп келеді. Бүгінде Бақтияр чемпиондарды дайындайтын паратриатлон және тандем федерациясын басқарып отыр. Енді ол мүмкіндік шектеулі жандарға арналған спорттық кешен ашуды және Алматы-Түркістан бағытында велошеру өткізуді жоспарлап отырғандарын айтты. Алуа Маханбет, Кенже Амраев, Хабар 24, Алматыдан. Шымкентте өтіп жатқан қызғалдақ жолы фестивалі түсауа түрлі шаралармен жалғасын тапты. Жұртшылық гүл баптаушы флористердің сайысына куә болса, балалар қызғалдақтың суретін салудан кім мықтыны анықтады. Бұл күні дала гүлінің тарихы туралы театрландырылған көрініс қойылып, дизайнерлер дефиле ұсынды. Қазір мерекелік шара концерттік бағдарламаға ұласқан. Әріптесім Нұрбек Байбосын тікелей байланысқа шығып баяндауға дайын. Нұрбек, кеш жарық фестиваль қалай өтіп жатыр? Кеш жарық, Әнуарбек, жалпы фестивальді қорытындылай айтатын болса, күні бойына жалғасқан қызғалдақ жолы фестиваліне жалпы флористер, дизайнерлер, тіпті аспаздар да осы шараға өте атсалысты. Белсенді түрде әсіресе қолына қалам алған балалардың қуанышында шек болмады. Себебі қызғалдақ біздің өңірге тән десек болады. Болар жалпы қызғалдақтың әрине біздің өлкеге тән 35 түрі бар. Ал грек, кофон атты қызғалдақтар Түркістан облысы мен Шымкент қаласында көпте өседі десек болады. Жалпы қызғалдақ фестивалін қорытындылау үшін менің қасымда Азамат Нұрымбет мырза тұр. Азамат, жалпы фестивальға түйіндесек, қандай аяқ қалай болып жатыр? Қаламыздың қызғалдақ жолы мерекелік іс-шарасы өте қарқынды түрде өтуде. Қатысқан адамдар саны өте көп. Әлбетте, бұл іс-шараны жыл сайын өткіземіз деген ойдамыз. Сөзімді қорытындылай келе, Қазақстанда осы оңтүстік өңірімізде туризм дамыған деген ойдамын. Өткеннің баяғы асан қайғының өзі желбіреген жел маясына мініп жер ұйықты іздегеннің өзі туризмге жатпай ма? Ең бастысы, келген халық риза, келген туристер риза, қала қонақтары риза. Бұл біз үшін ең үлкен көрсеткіш. Рахмет. Жалпы қазір мұнда фестиваль көрермендері үшін эстрада жұлдыздары әннен шашу шашып, одан соң диджейлердің конкурсымен жалғасатын болады. Мендегі ақпарат реті осылай. Қызғалдақ фестивалі Шымкентте өз деңгейінде өтті деуге болады. Әнуарбек, сөз тізгіні өзіңізде. Нұрбек, рахмет. Құрметті көрермен, тікелей байланыста әріптесім Нұрбек Байбосын Шымкенттен шыққан еді. Біз ары қарай жалғастырамыз. Бала дауысы ұлттық балалар байқауына Ақмола облысынан 10 жастағы Ерсұлтан Шаймұрат қатысады. Көкшетау қаласындағы мектептің бірінде 4-ші сыныпта оқитын балғынның іріктеу кезеңінде бағы жанды. Жалпы бұл сайысқа аймақтан 100-ге жуық бала қатысты. Ал олардың қарым қабілетін жас әнші Айри мен жобаның музыкалық продюсері Фарида Ниязова байқап көрді. Байқаудың шарты бойынша жобаға 8 бен 12 жас аралығындағы оқушылар ғана қатыса алады. Айта кетейік, әр облыстан іріктелген балалар күзге қарай Алматыда өтетін ақтық сында бақ сынайды. Ал гран-при егері әйгілі Диснейлендке жолдама алады. Әрі өз қалаған музыкалық білім ордасында тегін оқу мүмкіндігіне ие болады. Балалардың бәрі дарында, маған қатынау жатыр. Керемет, мен де қобал жұп тұрмын шыны керек. Еңбектесең, бәрі бірде осы өзіне сенімді боласың. Енді сенімділік болса, әрине қобал жұп болмайды. Сондықтан мен бірінші кеңесім ол еңбектену. Көп-көп еңбектену. Осы уақытта келіп жеткен ақпараттар легі тәмам. Эфирде амандықта қайта жүздескенше.